Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен, тікелей эфирде қорытынды ақпарат студияда Шерхан Жамбулұлы және сурдо аудармашы Шырын Жанғабыл. Биыл Елордада 28500 жаңа жұмыс орны ашылады. Оның 24000-дай тұрақты жұмыс орны болмақ. Президент қабылдауында болған Нұр-Сұлтан қаласының әкімі Алтай Көлгінов осылай деді. Биыл 300-ден астам отбасы апатты жағдайдағы үйлерден көшіріледі. 13000 үлескердің баспана мәселесі шешіледі деп жоспарланған. Тұрғын үй жағдайын жақсарту бойынша жүйелі жұмыстар бар. Кезекте тұрған азаматтарға әлеуметтік пәтерлер салынып жатыр. Білім беру, емдеу орындары мен өзге де нысандар салынады. Қасым Жомарт Тоқаев елорданы дамыту мен абаттандыру жөнінде әкімге бірқатар тапсырма берді. Мемлекет басшысы Еуропалық қайта құру және даму банкінің президенті Одель Рено Бассомен бейне байланыс режимінде кездесу өткізді. Транзиттік тасымал, экономиканы декарбонизациялау, қаржы сектор салаларындағы бірқатар инвестициялық жобаны Қазақстанда жүзеге асырудың перспективалары талқыланды. Қасым Жомарт Тоқаев арадағы тиімді әрі ұзақ мерзімді ынтымақтастықтың оң қарқынына көңілі толатынын атап өтті. Ал Одель елде жүргізіліп жатқан реформаларды 16 наурыздағы Қазақстан халқына жолдауда айтылған бастамаларды қолдайтын жеткізді. Украинадан тағы 14 азамат Қазақстанға ұшып келді. Катовице қаласына шыққан 6-шы репатриациялық рейс кеше түнде Алматы әуежайына қонды. Толырақ әріптесім Қуан Нұрахын айтып берсін. Елге аман-есен оралған азаматтардың арасында кәмелетке толмаған балалар да бар. Келушілердің сөзінше, қазір Украинадағы жағдай тым мүшкіл. Кейбір таныстарынан электр энергиясы мен телефон жүйесі үзілгендіктен байланыс орнату қиындаған. Бірнеше күннен бері еш хабар ала алмадық дейді. Қақтығысты көзімен көрген олар тыныштық пен бейбітшілікке ештеңе жетпейді дейді. Дер кезінде қол ұшын созып көмекке келген Қазақстанның Украинадағы елшілігі мен сыртқы істер министрлігіне алғыс айтты. Выразить благодарность правительству Республики Казахстан. Сондай Қазақстан үкіметіне алғыс айтам. Осы елдің азаматтарын дер кезінде эвакуациялады. Тамағымызды, жатын орнымызды ұйымдастырып берді. Украинадағы ахуал қазір қиын. Киевте біз тұрған үйдің тура жанына 2-3 күн бұрын бомба құлады. Ол жақтағы жағдай туралы бір нәрсе айтудың өзі ауыр. Адамдар жертөледе тұрып жатыр. Тұрғын үйлер қирап, пәтерлер бүлінді. Елдің шерге асық алмай барады. Қазақстанға аман есен жеткенімізге қуанып тұрмын. Ұшып келген азаматтарды жақындары күтіп алды. Олар Алматыға дейін 4 тәулік жол жүрген. Еске салайын, бұған дейін Украинадан барлығы 836 адам Қазақстанға келді. Олардың 690-ы отанына оралғандар. Қуан Нұрақын, Ержан Жаңбырбай, Бауыржан Сәлмеке, Ұлттық арна. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан азаматтарын Украинадан эвакуациялау жұмыстарын сәтті ұйымдастырған дипломаттарды марапаттады. Оларға барыс, айбын, достық, құрмет ордендерімен қатар ерен еңбегі үшін және шапағат медалі табысталды. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметінше украиндық босқындар саны 3 миллионнан асты. Бастапқыда шекаралас Польша, Румыния, Словакия, Венгрияға тұрақтағандар қазір батыс Еуропа елдеріне ағылуда. Бельгияға соңғы 2 аптада 15 мыңға жуық украин азаматы келген. Босқындарды тіркеп тиісті көмек көрсету үшін Брюссельде арнайы орталық ашылды. Экспо көрмелер ұйымдастырылатын алып ғимараттан ашылған тіркеу орталығының алды ұзын сонар кезек. Тезірек тіркелуге асыққандар 9-да ашылатын орталыққа таңғы 6-да келген. Бірінші боп кіру үшін кейбірі орталықтың сыртында түнегендерін айтады. 30 жастағы Иннаға 2 баласы әпкесімен екінші күн дегенде босқын дәрежесін алудың сәті түсті. Біз 5 наурызда жолға шыққанбыз. Украинадан шекаралас мемлекетке 6 күн дегенде әрең жеттік. Одан Польша, Германия арқылы Бельгияға келдік. Күйеулеріміз соғыста. Бельгиялықтар бізді жақсы қарсы алды, бірақ бар ойымыз өз отанымызда. Бүгінге дейін елімізге 15 мыңға жуық босқын келді Украинадан. 6 мыңнан астамын тіркеп үлгердік. Оларға бір жылға төлқұжат беріледі. Сол арқылы олар жұмысқа тұрып, әлеуметтік көмек ала алады. Үкімет Қызыл Крест өзге де қайырымдылық ұйымдарының көмегімен босқындарға азық-түлік, киім-кешек таратып, уақытша шіркеулерге, бос тұрған қарттар үйлеріне орналастырып жатыр. Арнайы құрылған сайт арқылы жергілікті тұрғындар да украиндықтарға өз баспанасын ұсынуда. 8 жаннан тұратын одессалық Осипенколар отбасын брюссельдік ерлі-зайыпты үйінің екінші қабатына орналастырыпты. Киевте қалу қауіпті болған соң осында келдік. Бұл отбасы бізді пойыздан күтіп алып үйіне әкелді. Алғысымыз шексіз. Соғыс біткен соң елімізге қайта ораламыз. Бельгия королі Филипп пен патшайымы Матильда да көпке үлгі көрсетіп, жақын күндері өздерінің екі пәтеріне украиндық 3 отбасыны орналастыратындарын жариялады.
Елдин Фландрия аймагынын башчылары мигранттарга ыңгайлуу болуу үчүн арнайы босқындар калашыгын тургузууду жоспарлап отур. Ресмий бийлик 200 миңдай украиндык босқынды кабылдауга дайын экенин мәлимдеди. Нурсулу Касым, Бауыржан Дүйсенбекұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Брюссель, Бельгия. Жаңалықтар. Түркістан облысының Жетісай мен Мақтарал аудандарында толасы жауған жаңбырдың кесірінен тұрғын үйлердің аулалары мен көшелерінде су басты. Жауыннан үйлер осылай құлап, үйдің бәрі су басып жатыр. Апта бойы нөсерлеп төккен жауыннан Мақтарал ауданында бір үй құлап та қалды. Жерасты суларының деңгейі көтеріліп кетіп, қарғын су басқан екі аудандағы ондаған елді мекен қазір қатаң бақылауда. 241 үйдің ауласынан 35 мың текше метр су сорылды. Қазақстандық кәсіпкер Қайрат Боранбаев қамауға алынды. Оған қатысты квазимемлекеттік секторда аса үлкен көлемде мүлікті жымқыру фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалған. Қаржы мониторинг агенттігінің мәлімдемесінде Нұр-Сұлтан қаласының мамандандырылған ауданаралық тергеу соты күдікті Боранбаевты 2 ай мерзімге қамауға алғаны айтылған. Сотта тергеудің басқа деректері жарияланған жоқ. Қайрат Боранбаев Forbes Қазақстан 2021 жылғы ең ықпалды 50 кәсіпкері тізіміне енген. Алматыдағы ұлттық парк аумағынан қаңтар оқиғасы кезінде ұрланған қару-жарақ пен оқ-дәрілер табылды. Полиция департаментінің мәліметі бойынша олардың жасырылған жерін жаппай тәртіпсізге қатысып қолға түскендер айтқан. Жедел іздестіру шарасы ұйымдастырылып, жер үсті кәріз құдығынан қапқа салынған тапаншалар, оқ-дәрілер және полиция қызметкерлерінің формалары табылды. Сондай-ақ шығыс қазақстандық полицейлер Өскемен қаласында орналасқан гараждардың біріне тығылған қару-жарақтарды тапты. Тінту кезінде ТТ маркалы тапанша, шолақ мылтық, 450-ден астам түрлі калибрлы оқтар тәркіленді. Қазір 47 жастағы ер азамат қару-жарақты не үшін сақтағаны және оларды қылмыстық мақсатта пайдаланғандығы анықталып жатыр. Екі дерек бойынша да қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары басталып кетті. Премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов Алматы қаласына жұмыс сапарымен барды. Нөмірі 7-ші емхананың жұмыс барысын көрді. Аталмыш емдеу орталығында барлығы 9 жоғары оқу орны мен 10 кәсіптік білім ордасы медициналық көмекке алынған. Қала бойынша студенттерге, ересектер мен балаларға қызмет көрсетеді. Сондай-ақ Ералы Тоғжанов мегаполистегі саду орталығын аралады. Спорт кешенінде жаттап қана қоймай, күрес және басқа да спорт түрлерін халықаралық жарыстар өткізуге болады. Нысанның негізгі қызметі жекпе-жек өнерінің түрлері бойынша оқу-жаттығулар өткізу. Ал кешендегі заманауи қонақ үй спортшылардың барлық қажеттілігін ескере отырып жасалған. Ералы Тоғжанов сапары барысында қаңтар оқиғасы кезінде тоналып өртелген Қазақстан ұлттық телеарнасының Алматы филиалында болды. Вице-премьер ғимараттың ішін аралап, қалпына келтіру бойынша жұмыс барысын сұрады. Сондай-ақ премьер-министрдің орынбасарына жаңа ғимараттың сызбалары таныстырылды. Мемлекеттің басында әртүрлі осындай жағдайлар келіп жатады. Бірақ оның нақты шешу жолдары аз емес. Келген әрбір мәселенің артында бір нақты дағдарыстың өзі елдің мүмкін дамуына серпін беретіндер бір ойлар келетін шығар. Ондай ойлармен қазір нақты айналысып жатыр. Президенттің нақты тапсырмасы бар. Кірістерді халықтың кірісін көтеруге байланысты арнайы қазір мына бағдарлама жасалынды. Сондықтан осы қазір кешегі жолдау бар президенттің, халықтың тағы да беріп жатқан ұсыныстары бар, эксперттердің ұсыныстары бар. Сонымен қазір бірге отырып бәрін қарастыратын боламыз. Мұнай өнімдерінің бағасын мемлекеттік бақылауға алуға жет. Бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің төрағасы осындай ұсыныс жасады. Монополияны жою жайлы мәжілісте өткен дөңгелек үстелде талқыланды. Серік Жұманғаринің айтуынша, ішкі нарыққа бөлінетін жанар жағар май құнын реттеу мұнай өнімдер бағасының тұрақтылығын қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Сондай-ақ агенттік төрағасы жеке компаниялар өндіретін мұнайды биржада сатуды және осы электронды алаңда жанармай саудасын арттыруды ұсынып отыр. Бұл шағын компаниялардың дамуына жол ашып, бәсекелестік туғызады. Әзірге нарықтағы жағдай толық реттелмей тұр. Монополистер мен алыпсатарлар бағаны қолдан көтеруге әуес, дейді ол. Павлодар және Атырау мұнай өңдеу зауыттарында газ сақтау парктері жекенің қолына берілген. Олар монополия құрып, көгілдір отын бағасын қолдан көтерген. Қазір ол зауыттарға қатысты тергеу жүргізілді. Атыраудағы сақтау паркіне 1 миллиард 300 миллион теңге айыппұл салынды. Павлодарға қатысты әзірге шешім жоқ.
Сондай-ақ агенттік төрағасы қантқа қатысты мәселеге тоқталды. Айтуынша ешқандай тапшылық жоқ. Адамдар жетіспеушілік пен қымбатшылыққа қатысты мәселені өздері ушықтырып жүр дейді Жұманғарин. Соның кесірінен сатушылар бағаның көтерілгенін күтіп тапшылықты қолдан жасаған. Жұманғарин олардың бәрі жазаланады деді. Яғни осындай әдіс арқылы тапқан пайдалары бюджетке айыппұл монополиялық кірістер түрінде қайтарылады деді ол. Барлық адамға тең мүмкіндік беріледі. Елдің саяси өміріне белсене араласатын мықты азаматтық қоғам қалыптасады. Қазақстандағы саяси реформалардың негізгі мақсаты осы. Сарапшылар енді үлкен өзгерістер басталады деп отыр. 3 жыл ішінде елде саяси реформалардың 4 жиынтығы жүзеге асты. Кешегі жолдау президенттің 5-ші саяси пакеті. Реформаның 1-ші пакетін Тоқаев 2019 жылы жариялады. Онда бейбіт шерулерге рұқсат берілді. Саяси партияларды құру үшін тіркеу кедергісін кемітіп, сайлауалды партиялық тізімдерге әйелдер мен жастар үшін 30% квота енгізуді тапсырды. 2-ші пакет арқылы жергілікті өзін-өзі басқару тұжырымдамасы қабылданды. Ауыл әкімдерін тікелей сайлауға мүмкіндік туды. Мемлекеттік органдардың қоғам алдындағы ашықтығы мен жауапкершілігін арттыруға бағытталған заң әзірленді. Адам құқықтарын қорғаудың жаңа шаралары қабылданды. Ал 3-ші пакет саяси партиялардың мәжіліске кіру шегін 7-ден 5%-ға дейін төмендетті. Сайлауда барлығына қарсы деген бағаны енгізді. Жастарды дамыту, қайырымдылық қызметті ынталандыру, омбудсмен туралы заң қабылдау, қоғамдық бақылау жүйесін жетілдіру шаралары қолға алынды. 4-ші пакет арқылы квота нормасы заңнамалық тұрғыдан бекіді. Құқық қорғаушылардың құқықтарын сақтау мен қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша нақты шаралар қабылданды. Ал 5-ші пакет алдыңғы реформалардың заңды жалғасы. 19 жылдан бастап президент әуелі саясат, одан кейін экономика деген тұжырым заман алып келді. Соның нәтижесінде заңнамаларға көптеген өзгерістер енгізді. Енді бүгінгі таңдағы мына жаңа жолдауда бұл шын мәнінде сол реформалардың жалғасы, ол жаңадан пайда болған нәрсе емес. Сарапшылар саяси қадамдар мұнымен бітпейді деп отыр. Ары қарайғы саяси реформа жалғасады. Өйткені мысалы біз білеміз 24 жылдан бастап бізде аудан әкімдері сайланды. Ол да реформа. Қазір аудан әкімдері тағайындалады. 24-ден бастап біз орты сайлап бастамыз, ол тағы да бір өзгеріс болады. Алдағы жарты жылдың ішінде көптеген заң қабылданады, конституция өзгереді, сол арқылы елде үлкен өзгерістер басталады деп болжайды саяси сарапшылар. Асима Нұрбайқызы, Аршын Ахмет, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Сенат депутаттары халықтың талап тілегін тыңдау үшін аймақтарда аралайды. Сапар барысында өңірдегі өзекті мәселелерді өз көзімен көріп, елдің пікірі мен ұсыныстарын тыңдамақ. Халықпен кездесу кезінде жолдауда айтылған басымдықтардың және қабылданатын заңдардың маңызын да түсіндіреді. Сенат отырысында спикер Мәулен Әшімбаев жолдау аясында парламентке үлкен міндет пен жауапкершілік жүктеліп отырғанын айтты. Заңдарды қабылдау барысында халықтың, азаматтық қоғам өкілдерінің, сарапшылардың пікірлерін ескеру аса маңызды. Президентіміздің бастамаларын заңнамалық тұрғыдан қолдау біздің басты міндетіміз. Сол себепті қазір нағыз бел буып, білек түріп жұмыс істейтін кезен. Халықтың бізден күтетіні де, талап ететіні де сол. Сенат жанынан ұлттық мүдде атты жаңа диалог алаңы ашылады. Депутаттар жаңа Қазақстанды құру жолында зиялы қауыммен, ақын жазушылармен, ғалымдармен ақылдасып, пікірлесуді мақсат етіп отыр. Қоғам өкілдерімен кездескен сенат төрағасы осылай деді. Мәулен Әшімбаев жастарға дұрыс бағыт бағдар беру және саяси мәдениетті қалыптастыруда зиялы қауымның әлеуетін көбірек пайдаланған абзал екенін айтты. Мемлекет басшысы партияларды пәрменді және ықпалды институт ретінде қалыптастыруды көздейді. Бұл түптеп келгенде шынайы саяси бәсекеге жол ашады. Жалпы президент бастамаларын іске асыру халық болып жұмылатын ортақ міндет екенін жеткізді. Бұл зиялы қауым өкілдерінің бас қосуы тұрақты қатысу алаңына, платформаға айналады деп ойлаймын. Себебі мемлекет басшысы айтып өткендей, бұл жолдау бір жылдық немесе бір кезеңдік емес, ұзақ мерзімді еліміздің келбетін айқындайды, азаматтық қоғамның бағыттарын айқындайды. Сондықтан зиялы қауым өкілдеріне де, жалпы ел азаматтарына да үлкен жауапкершілік жүктейді. Алматыда мемлекеттік хатшы Ерлан Қариннің төрағалығымен Қазақстан Республикасы президенті жанындағы жастар саясаты жөніндегі кеңестің жаңартылған құрамымен бірінші отырыс өтті. Жиында премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов, білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов, еңбек және әлеуметтік қорғау министрі Серік Шапкенов және жастар ғылыми зерттеу орталығының директоры Әзиз Ысқақов баяндама жасады. Кеңестің жаңа құрамына қоғам белсенділері, жас ғалымдар, бақ саласының өкілдері мен кәсіпкерлер, президенттік жастар кадр резервінің мүшелері, сондай-ақ түрлі жастар ұйымдарының
көшбасшылары кірді. Мемлекеттік хатшы Ерлан Қарин мемлекет басшысының жолдауындағы бірқатар тезистерге тоқталды. Ол президенттік реформалар жаңа Қазақстанды құру мен жаңа бастамалардың бастауы екенін атап өтті. Бұл реформалар азаматтар әсіресе жастар арасында үлкен қолдау табуда. Бұл тұрғыда кеңестің рөлі артады. Өткен алдағы уақытта оның мүшелері заң жобаларын, тұжырымдамаларды және басқа да стратегиялық құжаттарды талқылауға қатысады. Шара сұрақ-жауап форматында жалғасты. Кеңестің өкілдері мемлекеттік органдардың басшыларына өз сұрақтарын қойып, ұсыныстарын айтты. Халықтың көкейінде жүрген сұрақтардың бәрін көтеріп жатыр. Өйткені қоғамда болып жатқан мәселе ол міндетті түрде жастармен де байланысты. Кейбір әріптестеріміз экология мәселесін көтерді, жастар театр мәселесін көтерді, спорт мәселесін көтерді жаңағындай. Сол әртүрлі салада мәселелер көтеріліп жатыр. Ең бастысы біз бұл сұрағымызды қойып, ұмытып қана қоймай, жаңағы уәделер қаншалықты орындалатынын қадағалайтын боламыз. Украина тағырыбына оралсақ, Украинадағы әскери қақтығыс 4-ші аптаға ұласып барады. Украина армиясының хабарлауынша ресей әуе күштері Мариупольде театр ғимаратын бомбалаған. Ал оның жертөлесіне 100-ден адам болды. Мәскеу болса, бұл шабуылды жергілікті Азов батальоны жасады деп мәлімдеді. Президент Зеленский болса, Конгресс пен Бундестагқа видео үндеу жолдап батысты ресейге қарсы күш жұмылдыруға тағы шақырды. Тақырыпты Арыстан Рысбек жалғастырады. Мариупольде тұрғындар паналған театрға әуеден соққы жасалды. Мұны Украина ресей әскери әуе күштерінен көріп отыр. Ал ресей қорғаныс министрлігі ғимаратты Украинаның Азов батальоны жарып жіберді деп мәлімдеді. BBC-дің хабарлауынша қақтығыс басталғалы қалада 2400-дей тұрғын қаза тапқан. 400 мыңдай адам ас-сусыз, жарықсыз, жылусыз отыр. Ал Чернигівта соңғы 24 сағатта 53 адам мерт болды. 10 шақты тұрғынды нанның кезегінде тұрғанда ресейлік жауынгерлер атып тастаған. Чернигове оккупанты. Чернигівте басқыншылар бейбіт тұрғындарды атып тастады. Елестетіп көріңізші, 10 адам қаза тапты. Мариупольді қоршаған ресейдің ұшақтары әдейі қала орталығындағы драма театрға аса қуатты бомба тастады. 100-ден адам қаза тапты. Ғимарат қираған, құрбандардың саны әзірге белгісіз. Дегенмен Мәскеу бұл ақпараттарды жоққа шығарып отыр. Президент Владимир Зеленский болса бүгін неміс парламентіне видео үндеу жолдап, Германия басшылығын ресеймен қатынастарда экономикалық мүдделерді бәрінен бұрын қояды деп айыптады. Мұның алдында Украина лидері ақш конгресс алдында видео байланыс арқылы сөз сөйлеп, елінің аспанын ұшуға болмайтын аймақ деп жариялауды, ресейге қарсы санкцияларды күшейтуді және Украинаға қажетті қару жарақ жеткізуді сұрады. Президент Джо Байден Украинаға қосымша 800 миллион доллар бөледі. Мәлімдеді, бұл қаражатқа Украина армиясы мен тұрғындары үшін 9000-дай танкіге қарсы жүйе, дрондар, автоматтар, гранат атушылар, зеңбіректер сатып алынады. Және де Байден журналистердің сұрағына жауап бере отырып, ресей президентін тіпті әскери қылмыскер деп атады. Менің не айтатынымды сұрадыңыз ба? Мен оны әскери қылмыскер деп ойлаймын. Кремль Байденнің бұл мәлімдемесін қабылданбайтын және кешіруге болмайтын риторика деп атады. Осыған дейін Путин ресей аймақтарын әлеуметтік экономикалық қолдау туралы кеңесте Украина мәселесін қозғаған. Сол жиында Кремль басшысы батыс елдері қару-жарақтың жаңа партиясын жеткізе отырып, Украинаны қантөгіске итермелейді деп ескертті. Арыстан Рысбек, Аршын Ахмет, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Жаңалықтар, шетелдік басылымдарда президент жолдауына қатысты мақалалар жарық көрді. Ақпарат агенттіктері Қасым Жомарт Тоқаевтың әсіресе саяси жүйені жаңа жағдайға бейімдеу туралы ойына ерекше тоқталған. Халықаралық басылымдарға әріптесім Ақерке Бекташ шолу жасайды. Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев өз кеңсесінің өкілеттігін азайту үшін конституциялық реформалар ұсынды. Мақсат мемлекетті суперпрезиденттік басқарудан мықты парламенті бар президенттік республикаға айналдыру. Халықаралық Рейтер агенттігі жариялаған мақала осылай деп басталады. Қазақстан президентінің парламенттік сайлау жүйесін өзгертуге және конституциялық сотты қайта құруға үндеуі де назардан тыс қалмаған. Жолдауға Бельгиялық ақпарат құралдары да назар аударған. Еурепортер агенттігі президент Тоқаев конституциялық сот құру арқылы тәуелсіз сот пен заң үстемдігін қалыптастыруға ұмтылады деп жазған. Сонымен бірге басылым жаңа Қазақстан үшін жолдауда айтылған мәселелер түбегейлі өзгеріске алып келуі мүмкін екен атап өткен. Associated Press Қасым Жомарт Тоқаев елде саяси дағдарысқа жол бермеу үшін жаңа бастама көтерді деп жазды. Басылым суперпрезиденттік жүйеден бас тарту ұсынысына жекелей тоқталған. Сонымен бірге мақалада Қазақстан үкіметі халықтың өмір сүру деңгейінің күрт төмендеуіне жол бермеу үшін дағдарысқа қарсы шараларды қабылдап жатыр деп жазған.
Бразилияның дипломатия, бизнес, ақпараттық коммуникация және іскерлік порталында да президент Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына жолдау жасады деген мақала жарық көрді. Онда Қазақстан президенті саяси реформалардың ауқымды бағдарламасын жақын арада жүзеге асыруға ниетті деп жазған. Әл-Жазира телеарнасының сайтында жолдауда айтылған реформалар жаңа саяси партияларды тіркеуде әлдеқайда жеңілдетуге септігін тигізетінін алға тартқан. Мемлекет басшысының жолдауына қатысты ақпарат таратқан әлемдік басылымдар арасында халықаралық дипломат онлайн журналы да бар. Басылым Қасым-Жомарт Тоқаевтың жаңа Қазақстан құру идеясына ерекше тоқталады. Мақалада президент көтерген мәселелер түгел қамтылып, президент үшін мемлекеттің біртұтастығы алдыңғы кезекте тұрған мәселе екені баса айтылған. Тоқаев ретсіз саяси реформалар мемлекеттің әлсіреуіне әкеледі деп мәлімдеді. Бұл әркез ескерілуге тиіс деп автор өз бағасын береді. Ақерке Бектас, Арай Төлегенқызы, Ұлттық арна. Президент Тоқаевтың жаңа жолдауы қазақ қоғамын демократияландыруға бағытталған маңызды бастамалар топтамасы. Еуропалық сарапшылар мемлекет басшысының жолдауына жоғары баға берді. Бельгиядағы дипломатиялық әлем институты сарапшысының пайымдауынша сайлау үдерісін жаңғырту құқық қорғау институттарын күшейту арқылы Қазақстан халық үніне құлақ асатын құқықтық мемлекет тұжырымдамасын сәтті жүзеге асырады. Және бұл қазақ елінің экономикалық, саяси, рухани тұтастығын бекітетін маңызды құжат дейді Альберта Тюрксте. Қазақстан президентінің жолдауы әлем үшін маңызды месседж. Әсіресе шетелдік бизнес өкілдерін қаңтар оқиғаларынан кейін Қазақстандағы реформалардың қай бағытта дамитыны қызықтырады. Қазақстанның супер президенттік үлгіде мықты парламенті бар президенттік республикаға көшу идеясы батыл қадам. Президенттің бірқатар өкілеттігін бастар тур демократияға нақты қадам жасаған дейді олар. In one of the most welcome announcement. Президент Тоқаев жолдауында президенттің туған туыстары достарына саяси мемлекеттік қызметші болуға және басшылық лауазымдарды иеленуге тыйым салынатынын айтты. Бұл тың өзгеріс. Сондай-ақ президенттің өкілеттілігі парламентке өтетіні, парламенттің рөлі күшейетіні, Орталық Азияда бұрын-соңды болмаған құбылыс. Президент бақ еркін болуы тиіс деді. Бұл билік пен бұқара арасындағы байланыстың артуына септігін тигізеді. Конституциялық соттың құрылуы, конституцияға өзгерістер енгізілетіні жаңа Қазақстанды құрудың сәтті бастамалары. Қазақстанның супер президенттік үлгіде мықты парламенті бар президенттік республика көшу идеясы батыл қадам. Президенттің бірқатар өкілеттігін бас тарту демократияға нақты қадам жасаған дейді консул Алан Спенс. Менің осында пікірлескен ағылшын әріптестерім реформалар бағдарламасының жедел қолға алынатынын құптайтындықтарын айтып жатыр. Көптеген шетелдік инвесторлар, бизнесмендер және банкерлер соңғы оқиғалардан кейін қорқыныш сезімін білдіргендер белгілі. Енді олардың қауіптері сейіліп, әріптестіктерін одан әрі дамытуға әзір деп ойлаймын. Әлемдегі саяси экономикалық жағдай ауытқып тұрған бүгінгі таңда елді дұрыс бағытқа салу маңызды қадам. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың халыққа жолдауында айтылған саяси реформалар дер кезінде қолға алынған сәтті бастамалар. Бұл түркиялық саяси сарапшы, тәжірибелі журналист Кемал Саллының пікірі. Осындай кезеңде президент Қасым-Жомарт Тоқаев жылдам шешім қабылдап, Қазақстанның бірлігі мен бейбітшілігін сақтап қала алды. Кешегі жолдауында айтылған көптен халық аузында жүрген мәселелердің оң шешілуі елдің болашағына бағытталған батыл қадам. Сонымен бірге президенттің еш партияға мүше болмауы, парламент рөлінің нығайтылуы және партияларды тіркеуге қатысты саяси реформалары демократиялық дамуға жол ашатыны сөзсіз. Жылдау жаңа Қазақстанның бағыт-бағдарын айқындайды. Сарапшылардың айтуынша Қасым-Жомарт Тоқаев ұсынған барлық бастамалар мемлекеттік институттар жүйесін түрлендіруге, азаматтық белсенділікті арттыруға, елде жаңа саяси мәдениет қалыптастырып, өңірлердің әлеуметтік-экономикалық жағдайын жақсартуға бағытталған. Жан-жақты зерделеніп, сарапталған жолдауды сапалы жүзеге асыру ендігі басты міндет. Таныс тамыр арқылы жұмысқа тұру, жүзге бөлініп, ру сұрау құрдымға кетіретін жол деді президент. Өйткені бұл шағын топтың шалқып өмір сүруіне жол ашады, өзгелері өлместің күнін кешеді. Кез келген жерде мұндай монополия болмау керек. Сарапшылардың айтуынша, ойын тәртібін өзгерту үшін мемлекет басшысы өзінен бастады. Яғни, президенттің туған туыстарын лауазымды қызметтерге тағайындамау туралы шешімі үлкен істің бастауы. Саяси жүйені жаңғырту үшін президент өз өкілеттігін азайтып, парламенттің құзыретін кеңейтеміз деді. Партиялар арасындағы бәсекелестікті арттыру үшін аманаттың төрағалығынан кетті. Партиялық жүйенің өзгеруі көзқарас еркіндігіне жол ашады дейді сарапшылар.
партияны тіркеуден өткізу, филиалдарды ашу мерзімдері 2 есе ұзартылды. Егер бұрын филиалды ашу үшін 6 ай керек болатын болса, енді ол 1 жылға дейін ұзартылды. Бұның барлығы да партиялық белсенділікті, партиялар арасындағы бәсекелестікті көтеруге халық үшін жасалып жатқан жағдай. Ендігі кезек азаматтық қоғамда, белсенді мүшелерде және қоғамның енжарлық танытпауында. Депутаттыққа үміткерлердің 30% өзін өзі ұсына алады деген бастама да маңызды қадам. Әрі олардың қандай да бір партияда болуы міндетті емес. Зиялы қауым өкілдері де парламент немесе мәслихат құрамында елге танымал, қолынан іс келетін азаматтардың болуы халықтың заң шығарушы органға деген сенімін нығайтады дейді. Әділеттіліктің бастауы өзі сайлауда. Сайлау қалай әділ өтсе, соған байланысты парламентте, соған байланысты жұмыс істейді. Мына қос палаталы парламенттің өзі сонсоң мына облыстарда, аудандарда болатын мәслихаттар, солардың сайлау жүйесін мүлдем жаңадан өзгерту, жаңа қалыпқа көшіру. Бұл сайлау жүйесінде үлкен жаңалық. Жолдауда айтылған тағы бір бастама облыс пен республикалық қалалардың әкімін тағайындауға қатысты. Енді аймақ басшысы болуға кем дегенде 2 кандидат ұсынылып, кімнің әкім болатынын мәслихат таңдайды. Бұл депутаттардың мәртебесін арттырып, аймақтың дамуына жол ашады. Почему у людей есть недовольство? Неге адамдар түйткілдер туындағанда жергілікті басшылар жедел шешім қабылдауға қауқарсыз деп наразылық білдіреді? Себебі шынымен де аймақ әкімі орталыққа толық тәуелді. Сол жоғары жақтың пікіріне құлақ асады, шешімін күтеді. Сондықтан жанама сайлау әкімдердің орталыққа тәуелділігін азайтып, жергілікті қоғаммен байланысын нығайтады деп ойлаймын. Жалпы президент жолдауы халықтың санасына жаңа серпіліс береді дейді сарапшылар. Өйткені жұрт көкейінде жүрген мәселелерді дөп басты, оларды шешудің тиімді жолдарын көрсетіп берді. Үш облыс пен ұлттық құрылтай және конституциялық сот құру туралы ұсынысы көпті елең еткізді. Біз енді заңды өзіміз өзгерте алатын болдық. Тікелей сотқа беру арқылы. Келіспеймін заңмен, өзгертіңдер деп айта аламыз. Бұрын айта алмайтын едік. Конституциялық сот егер құрайтын болса әрине. Қысқасы, Қасым Жомарт Тоқаев ұсынған барлық бастамалар мемлекеттік институттар жүйесін түрлендіруге, азаматтық белсенділікті арттыруға, елде жаңа саяси мәдениет қалыптастырып, өңірлердің әлеуметтік-экономикалық жағдайын жақсартуға бағытталған. Енді оны сапалы жүзеге асыру басты міндет. Жолдауды іске асыру шараларын үкімет ертең жария етпек. Досжан Маратұлы, ұлттық арна. Абай облысы құрылады деген Ақжолтай жаңалықты естіген Семей жұртшылығы кешелі бері сүйіншілеп жатыр. Ұлылар мекені болған киелі өлкенің келешекте қайта өркендейтініне жұрт сеніммен қарайды. Өйткені мәдени рухани орталық аталып келген аймақтың экономикалық әлеуеті зор. Өңірден Ержан Жақыптың материалы. Кешелі бері Семейдің жастары Абай облысы құрылады деген Ақжолтай жаңалықты қуанышпен қарсы алып жатыр. Бүгін қаланың Абай даңғылы мен жалаулатып өткен өрендер ақынның еңселі ескерткішінің басында тоғысты, гүл шоқтарын қойып рухына тағзым етті. Өткенге салауат етіп болашаққа үмітпен қараған өңір халқы президент шешімінен кейін оң өзгерістерді күтеді. Көптеген жақсы күтемін. Семей қайтадан көтеріледі деп ойлаймын, қуанышымда шек жоқ. Тілім көк екен жетпей тұр. Семейдің қазіргі жағдайы орташа, енді облыс болғаннан кейін көтеріледі деп отырмыз. Президент көрген ғой, халықтың қуанышында шек жоқ. Семей қаласының халқы қаншама жылдар бойы тосқан осындай бір керемет жаңалық болды деп ойлаймыз. Ендігі алдағы уақытта Абай облысының өркендеуіне, жаңа Қазақстанның дамуына Семей жұртшылығы, оның ішінде жастары өз үлестерін қосады. Жаңа облыстың қысқа мерзімде аяғынан нық тұрып дамуына барлық мүмкіндіктер бар дейді экономистер. Өйткені бұрын облыс орталығы болған Семей қаласында әлі күнге қуатты өндірістер сақталған. Тек әлсіреп қалған кейбір кәсіпорындардың бойына қан жүгіртіп жаңғырту керек. Шаһарда 200 шағын және орта кәсіпорын мен 13 ірі өндіріс бар. Мамандар қазіргі Шығыс Қазақстан облысындағы аудандарды бөлу кезінде ең бастысы халыққа тиімді шешім қабылдау қажет деп санайды. Бұрынғы Шығыс Қазақстан облысына қарасты аудандарды да ерекшелігін есепке алу керек сияқты. Облыстың территориясына да кіргізіп жіберіп, ол бір түсініксіз себептер болып қалуы мүмкін. Шаруашылық жүргізіп отырған өңірдің халқының пікірлерімен бірінші кезекте тағы санасу керек. Қазір тек Семей қаласының өзінде 330 мың халық тұрады. Сондай ақ қалаға қарасты 10-нан астам кент пен ауылдық округтер бар. Енді оларды топтастыру үшін тағы жаңа аудан құрылуы мүмкін дейді мамандар. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Семей.
Біз үшін қос қуаныш. Президенттің Алматы облысының екеулі орталығын Қапшағай қаласы етуі, шаһардың есімін, шаһардың атын Дінмұхамед Қонаев есімімен ауыстыру ұсынысына туралы тұрғындар осылай дейді. Халық қордаланған мәселесі көп, елді мекеннің тіршілігі қайта жанданып, көркейе түсеріне сенімді. Қапшағай қаласы енді бүтін бір облыстың әкімшілік орталығы болады. Мемлекет басшысы осындай ұсыныс айтты. Бұл жаңалық халықтың көңілінен шыққаны анық, өйткені енді еңбекші қазақ іле талғар аудандарының тұрғындарына маңызды мәселелерін шешу үшін 200 шақырымды артқа тастап, Талдықорғанға сабылудың қажеті болмайды. Қапшағайлық Майя Қасымова президент жолдауында көптің көкейіндегі түйткілдер айтылды дейді. Соның бірі Қапшағай қаласын облыс орталығына айналдыру. Бұл бастама шаһар экономикасының гүлденуіне жол ашты. Болашақта үлкен қала болуына үмітіміз зор. Үлкен болып өркейі өсуін жұмыс тұрғыдан көп жұмыстар ашылса екен дейміз. Артымыздағы жастар болашағына көркейе түссе екен дейміз. Қапшағайда жыл өткен сайын өндіріс пен құрылыс жұмыстарының көлемі өсіп, жаңа кәсіпорындар іске қосылуда. Бүгінде шаһарда 60 мыңнан астам адам тұрады. Қала әкімінің сөзінше, әкімшілік орталыққа айналу арқылы халық саны еселенбек. Бұл өте керемет болады. Болашақта неге десеңіздер, қазір мынау бұрынғы инфрақұрылымның бәрі қайтадан жаңартылып орнына келіп, одан кейін жаңадан жұмыс орындары ашылады. Біз қазір мына жобалық сметалық құжаттардың бәрін дайындап қойдық. Қандай жаңағы осы жерде проблемный вопростар болған өзіміз білеміз жақсы, өйткені қазір мына кар жүйелерді, су жүйелерді, жылу жүйелердің бәрін бізде жобалық сметалық құжаттары дайын тұр. Жалпы біз дайынбыз. Жергілікті тұрғындар үшін бұл тарихи оқиғамен пара-пара президенттің ұсынысын қуана қабылдадық дейді. Біз жақсы жаңалық, иә, көп мына жұмыс істейтіндер көпсі, мына бюджетниктер бұрын Талдықорғанға барып, о жақтан тестирование өтіп, ары-бері шапқылап жүрсе, қазір енді көп мәселелер осында шешілетін болады. Бұл өте дұрыс шешім. Жолдар жөнделіп, бюджетке түсетін қаржы көлемі ұлғаяды. Жоғары оқу орындары ашылады. Қапшағайлықтар қала атауының Қонаев болып өзгеруінде құптап отыр. Олардың сөзінше, елімізде 40-тан аса қала тұрғызған Дінмұхамед Ахметұлының есімін ұлықтау тарихи маңызы зор шешім. Бұл атамыз бір еміз қаншама қала салған, соның біреуі осы Қапшағай қаласы ғой. Болғанда қуанып жатырмыз, бәрі қуаныштымыз. Қонаев атамыздың туып өскен жері, еңбегі сіңген жері дұрыс. Асау толқынды іле өзенінің жағасына орын тепкен Қапшағайдың туристік әлеуеті де зор. Жергілікті тұрғындар шаһардың кемер келешегінен зор үміт күтеді. Әрі алдағы оң өзгерістердің арқасында қайтадан қайнаған тіршіліктің ортасына айналарына сенімді. Нұрсұлтан Тілектесов, Бауыржан Сәлмеке, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы облысынан. Ұлытаудың дамуына жол ашылады. Қарағанды облыс аумағындағы Ұлытау өңірі енді дербес облыс ретінде бөлінеді. Ал Жезқазған қаласы орталығы болады. Жаңа әкімшілік аймақтық құрылым өңірдің екінші тынысын ашады. Оған Жезді өңірдің өндірістік қуатын, туризм мүмкіндіктерін ұтымды пайдалану керек екен президент жолдауда бас айтты. Болашақ Ұлытау облысының әлеуеті жайлы Руслан Нұрланұлы. Ұлытау облысы болып қайта құрылатын Жезді өңірі жұртшылығының қуанышында шек жоқ. Кезінде облыс мәртебесінен айырылған аймақта тұрғындар саны азайып, тұрмыс сапасы төмендеп кеткені жасырын емес. Бір ғана Жезқазған қаласында 120 мың тұрғын болса, бүгінде соның 91 мың ғана қалған. Енді өңірге айрықша көңіл бөлініп, олқылықтың орны толады дейді көпшілік. Енді облыс орталығы болатын болса, бізге жан жақтан ресурстар, капитал, инвестиция келеді деген сөз. Біздің жастарымыз енді басқа қалаларға, басқа облыстарға кетпейтін болады. Біз үшін өте бір серпіліс, көтеріңкі көңіл күй сыйлаған сәт болды. Жұмыс орындары, оқу орындары, спорт орындарына ашылатындығы, бұл осы Жезқазған аумағының, Жезқазған қаласының өзінің де бір үлкен бір алға басатындығына сенім ұялатады. Ұлытау жер аумағы бойынша Қарағанды облысындағы ең үлкен аудан. Шалғай ауылдары көп. Мәселен, Сарысу ауылы сонау ауданның өзінен 3 шақырымдай қашықта. Ал тұрғындардың облыс орталығына жетуі тіпті қиын. Ұлытаудың облыс болғанына қатты қуандық. Қарағанды бізге 600 шақырымдай жер еді. Барып келуге, шаруашылыққа өте қолайсыз еді. Жезқазған үйдің қасы бала шағамыздың оқуына да жұмыс істеуіне де қолайлы. Қазір Мысты өңірдің экономикасы тұрақты. Мұнда Алпауыт металлургиялық комбинат, кен шахталары жұмыс істейді. Жезқазған қаласының өзінде 6 мыңнан астам шағын және орта бизнес субъектілері бар. Алдағы уақытта Ұлытау өңірінің өндірістік қуатын, туризмін, өзге де мүмкіндіктерін ұтымды пайдаланып, озық облыстардың деңгейіне көтеруге әбден болады. Жезқазған өңірінің
нау транспорттык, транзиттик алеветти ашылатын болады. Туристтик тартылымдылыгы артып, дәрптеуге де колумузду жетсетин болабыз. Осы облыстагы эң апатты үйлөр көп. Хала болсо Жезқазған қаласы орнында жаңа үйлер салудың бірден бір жаңа механизмі ол реновация. Алдағы уақытта Ұлытау облысының орталығы Жезқазғанның бас жоспары қайта қаралып, әкімшілік ғимараттар, кадрмен қамту мәселесі жүйелі іске асады. Өңірдің нақты жер аумағы, қала, аудан, ауылдардың географиялық орналасуы мен инфрақұрылымы ескеріле отырып шегенделеді. Жезқазған Ұлытау аймағын дамытудың бұрынғы кешенді жоспары қайта жаңғыртылып, ауқымды жұмыстар атқарылады. Руслан Нұрлонды, Бизат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан. Бүгінгі айтарымыз осы. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.